Бірлік пен тұрақтылық еліміздің басты саяси ұстанымдарының бірі. Қазақстан Республикасы ауызбіршілігі мығы мемлекет ретінде мақтаналады. Оған бір шаңырақ астындағы ұлттар мен ұлыстардың бірлігі айқын дәлел. Өзінің ұлттық дәстүрлерін дәріптеумен қатар, мемлекеттік тілді меңгеріп, айналасына үлгі болған жандар үшін қауым қуанбау мүмкін емес. Ұлты басқа болса да, қазақ тілін жетік меңгерген ерекше қонағымызды біз студиямызға шақырдық. Мемлекеттің тілді үйретудің жаңа әдістемесін жасаған, сәрсенбінің сәтті күнінде президент қолынан шапағат медалін алған Азода Манапова. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Ең бірінші мына атаулы шарада шапағат медаліңіз құтты болсын дейміз. Шын жүректен құттықтаймыз. Енді кеше мемлекет басшысының қолынан алдыңыз. Бұл бір толқынысқа толы сәт болды десек артық айтқанымыз емес. Қандай күйде болдыңыз? Енді ол күйді айтып жеткізе алмаймын. Мен әлі де өзім толық қабылдамадым. Айналамда не болып жатқанын, қалай болғанын. Және бұны алып, президенттің алдында сөз сөйледім. Өте бір есте қаларлық, өзім үшін бір тарихи сәттердің бірі болды деп айта аламын. Енді мемлекеттік тілді үйретіп жүрсіз, әсіресе шет тілді азаматтарға. Қашан қолға алдыңыз? Өзіңіз негізі жаңағы ұлтыңызға келетін болсақ, әкеңіз татар, анаңыз өзбек, өзіңіз қазақ тілін қайдан үйрендіңіз? Қазақ тілін сол мектепте, мен негізі оңтүстіктенмін, Түркістан қаласынан. Қазақ мектебінде оқыдыңыз? Жоқ, өзбек мектебінде оқыдым. Сол мектепте үйрендім, қосымша олимпиадаларға дайындалып, содан екінші сыныпта мен махаббатым оянған қазақ тіліне. Мен сол кезде айтатын, мен қазақ тілінің мұғалімі боламын деп. Не түрткі болды? Енді түрткі болған жағдайды білмеймін, мен әлі де өзім таңғаламын, бірақ маған егер тағы да мүмкіндік беріліп, қандай мамандық таңдайсың десе, мен екінші рет қайтадан қазақ тіліне келетін шығарым. Қалай үйренгенде, сол мектепте оқыдым, қосымша кітаптар оқыдым, және бірінші кезекте менің махаббатым тілге деген, және құлық желанием болғандықтан шығар деп ойлаймын. Азода ханым, енді еліміздің мақтанышы Геннадий Головкинді білесіз ғой? Білемін. Ол да бір сұхбатында айтқан еді, расында да сол бір сәт есіме түсіп отыр. Сіздің де бір айтарыңыз сондай сияқты, менің әкем татар, анам өзбек, ал мен қазақпын дейтін шығарсыз. Мен негізі ол ұлт жағына көп тоқталмаймын. Мысалы маған бәрі айтады, сен ұлтың өзбек бола тұра, сен қазақ тілін жақсы білесің, керемет білесің. Мен оған көбіне мән бергім келмейді. Мен Қазақстан азаматымын, қазақ тілін өте жақсы білуім керек, сол тілде сөйлеуім керек. Және менің мамандығым сол, нан тауып отырған мамандығым, сол үшін мен оған міндеттімін. Яғни сізге адам мен адамзат құндылығы маңызды ғой, иә? Әрбір қазақ азаматы, Қазақстанның азаматы қазақ тілін білу міндеті деп білесіз. Маған ыңғайсыз әрқашан айтқан кезде, мысалы, сен ұлтың басқа, бірақ қазақшаны күшті білесің, білмеймін, ол норма ғой ол деген сияқты. Енді шапағат медалін алдыңыз, төс белгісін алдыңыз, қандай сезімде болдыңыз? Жаңа айтып өттім, сезім деген енді, қалай айтайын, космос. Өзім 8 жыл ғана университетті бітіргеніме 8 жыл болды. Ал кеше отырған кісілер, ұлы жазушылар, 35 жыл, 40 жыл мектепте жұмыс істегендермен бірге тұрып, бір қатарда осындай медаль алған, орден алған мәртебе мен үшін бір үлкен. Азода ханым, енді әдістеменізге қарай толығырақ тарқатсақ. Қанша жыл болды үйретіп жүргеніңізге? Қанша адамға үйреттім деп айта аласыз? 8 жыл болды. Сол қалай нені бітірдім, университетті бітірдім. Мектепте жұмыс істедім, қосымша онлайн, сол шетелде тұратын қазақтар бар, қазір өте көп болашақпен оқып, болашағасы ағылшынша сөйлеп кеткен кісілер бар, немесе орыс тілді кісілер бар. Соларға үйретіп бастадым алғашында. Енді қазіргі күнде мен жұмыс істеп жүрген мектеп, британдық мектеп, бұл жерде көбінесе оқушылар ағылшын тілінде сөйлейді, соларға қазақ тілін үйретудеміз. Жақсы, түсінікті. Енді қаншалықты нәтижелі, әдістемеңізге келсек, қазір тақтаға шығып, қалай үйретесіз? Енді үйретудің оңай бір тәсілін білесіз ғой? Оңай тәсілі деп айта алмаймын, жалпы деңгейіне қарай. Біз қалай үйретеміз дегенге тоқталсақ болатын шығар. Мысалы, біз қазақ... Біздің тақтайшамыз бар, мына қолыңызға қаламсап. Жалпы қазақ тілін үйренушілер негізінен үш түрлі деңгейде болады. Біріншісі енді келіп жатқан, қазақшын ата, ана деген сөзді енді үйреніп жатқан, оны біз бірінші деңгейде алатын болсақ. Мына жағымен жасаңыз бар, көбірі жақсылан көбірінде.
екіншісі қазақшаны түсінеді, бірақ сөйлей алмайды. Түсінгенде де бір 70% түсінеді, әрі қарай түсіне алмайды. Ойын жеткізе алмайды. Иә, ойын жеткізе алмайды. Үшіншісі әдемі сөйлегісі келетін қазақша. Ол көбінесе мемлекетті қызметте жүрген кісілер көбінесе осындай ұсыныспен келеді, мен қалай әдем сөйлесем болады, қалай көмектесе аласыз деп. Яғни бірінші деңгейдегі енді бастап жатқандарға міндетті түрде 1-2 ай көлемінде тек қана сөздер жаттатқызу және фразаларды мағынасын түсіндіріп тұрып жаттатқызу керек деп ойлаймын. Себебі біз оларға бірден мынау тәуелділік жалғауы, мынау жатыс деп тұрсек, олар ережені айтсақ түсініксіз болады. Жоқ, ережені мысалы қазақ тілді аудиторияға үйреткен сияқты біз үйрете алмаймыз оларға. Сол үшін мен бірінші деңгейге сөз және фразеологиялық тіркестер бар. Тіркестер айтып тұр. Жоқ, тұрақты тіркес емес, тіркесіп келетін сөздер бар ғой. Сондай сөздерді, мысалы, келе жатыр, бара жатыр деген сияқты сол сөздерді тіркес деп айтайын. Тіркестерді үйрету керек. Мына жағымен жазсаңшы, себебі көзім көрінеді, мен айтпасам шешіңізші. Қай жағымен жазу керек? Жарайды. Ал екінші деңгейдегі оқушылармен енді кішкене күрделі болады. Себебі олар 50-50 қазақ тілін біледі, бірақ сөйлей алмайды деген сияқты. Олардың енді тілін әрі қарай дамыту керек. Сол үшін олар сөздерді білуі мүмкін, бірақ сөйлемдерді дұрыс құрастыра алмауы мүмкін. Сол үшін біз олармен шығармалардан үзінді оқи аламыз. Үзінді деп айтайықшы. Үзінділерді оқимыз. Мысалы, Шерхан Мұртазаның керемет шығармасы бар, «Ай мен Айша» деген. Бұлай қарасаң, ол үлкен роман ғой, көлем үлкен. Біз сол жақтан үзінділерін алып оқытсақ болады. Біз 2-3 жыл бұрын менде сондай тәжірибе болды. Оқушыларды Назарбаев мектебіне дайындадық. Сол кезде мүлде нөл болып келген қазақша сөйлей алмаған оқушыларға 2-3 ай көлемінде сөздерді жаттатқыздық. Сосын үзінділер оқыдық. Әрі қарай олармен бірге кітаптарды талқылайтын дәрежеге жеттік. Яғни бұл үшінші деңгей, біз кітапты толықтай оқимыз. Кітапты толықтай оқып. Яғни бұл үшінші деңгейдегі мазмұнын талқылайсыз. Мазмұнын талқылаймыз. Ол жерде де олар толықтай 100% түсінбейді, бірақ оларға біздің көмегіміз арқылы олар соны меңгеріп алады. Ал енді грамматикалық жағынан келетін болсақ, біз оларға мына жалғауды жаттап ал деп емес, ол жалғау не үшін ол жерде келеді деген сияқты. Мысалы, ауыспалы осышақ дегеніміздің жалғаулары А, Е, И десек, олар түсінбейді. Оны қалай түсіндіреміз? Мысалы, А, Е, И арқылы ауыспалы осышақ жасалады. Яғни ол күнделікті жасайтын іс-әрекетімізді қалай айтамыз. Мысалы, қазақ тілінде сөйлеп жүрген адамдар, олар автоматты түрде аны А қойылатын жерге, ен Е қоятын жерге айтады. Ал орыс тілді адамдар оны меңгеру керек. Мысалы, А деген жуан сөздермен қолданылады, Е деген жіңішке сөздермен деген сияқты. Ал енді И-ді қайда қолданамыз? И-ді егер етістік А-ға немесе Е-ге аяқталса, И-ға, И жалғанады одан кейін деп, қысқа И-ді солай түсіндіру керек. Грамматикалық тақырыптарды оларға барынша түсінікті тілмен. Мысалы, барыс септігі, жатыс септігі, біреуі бағыт, мысалы, мен Америкаға бара жатырмын, мен Америкадамын. Екеуін бірге қойып түсіндіргенде көбірек эффект болады. Тезірек сіңеді, ұмытты. Нәтиже болады деген сияқты. Жалпы қазір енді. Сізге қай категориядағы жандар көбірек келеді? Менде қазір... Менде көбірек қайсы, осы екінші деңгей көбірек. Енді Қазақстан болғаннан кейін базалық сөздерді біледі ғой, бару, келу деген сияқты. Осы көбінесе осы кітаптардан үзінділер оқимыз оқушылармен бірге, тіркестерді жаттаймыз деген сияқты. Мына жақтағы көбінесе мемлекеттік қызметтегі кісілер, министрліктегі кісілер. Кетіп білу үшін, барынша әдемі сөйлеу үшін. Бар әдемі сөйлегісі келеді және оларда көбінесе ресми тіл қажет болады ғой, соны үйренгісі келеді. Мына жақтағылар енді көбіне кішкентай балалар, мысалы, екінші, үшінші сыныптың оқушылары, себебі олар үйде ата-аналар орысша сөйлейді, немесе ағылшынша сөйлейді. Мына екінші кезеңге өтейінші, мысалы, үзінді деп қалдыңыз ғой, иә? Жалпы батырлар жыры жатады оған, иә? Көбінесе шығармалар, поэзия, проза. Кез келген шығарманың үзіндісі. Иә. Кез келген. Дәл қазір бізге бір шығарма оқып бере аласыз ба? А, қазір ма? Иә. Жоқ.
Я сіздің әдістемеңіз арқылы осы ағылшын мектебінде қазір балаларды оқытып жатқанын білеміз, иә? Иә. Иә, қазір мен 2-3 жыл бойы өзім әр сабаққа дайындалам ғой. Сол кезде отырып бір план, жоспар жасаймын. Сол жоспарлардың бәрі жиналды. Мысалы, 2-3 жыл бойы мына тақырыпты қалай үйретем, оған қандай әдіс тәсіл қолданам деген сияқты. Солардың бәрі жиналып-жиналып, қарасам, бір кітаптың көлемінде материал жиналыпты. Яғни, тапсырмаларда өзімдік ережелерді түсіндіргенде, қарапайым тілмен түсіндіруге тырыстым, және екі тілде, қазақша орысша, немесе қазақша ағылшынша деген сияқты. Сөйтіп, қазір біз жоғары класстарға, мысалы 10-11 сыныптарға, өзімнің кішігірім авторлық методикаммен қазақ тілін үйретіп жүрген жайым бар. Алдағы уақытта оны жетілдіріп, кітап қып мүмкін шығарарсыз, е? Әрине, әрине, ол алдағы ең бірінші кезекте тұрған жоспар. Яғни, сіз көбінесе офлайн курсты сабақ үйретесіз, және онлайн курстар бар ма? Мен 8 жылдан бері қатар алып жүрем. Мен тек бір неде жүрмей, офлайнда немесе онлайнда. Менде кей кездер 3 түрлі вариантта болып кетеді, офлайн, онлайн деген сияқты. Сол үшін екеуінде де. Қазір енді тілді үйрететін жалпы ағылшын тілін үйрететіндер көп па біздің елімізде, иә? Олар көбінесе мысалы онлайн форматта өздерінің жаңағы сабақтарын арнайы бір мезетте жазып алады да, платформаларда таратады. Сізде қалай? Мен әлі ондай деңгейге жетпедім, платформаға жазып шығаратын, оның бәрі уақыт, тәжірибе, қаржын талап етеді. Мен қазір сол өзімнің жұмыс істеп жатқан мекемемде сол офлайн, осылай тұрып түсіндірем, онлайн, жаңағы скайппен, ватсаппен түсіндіреміз. Жақсы. Платформаға мүмкін болашақта келеміз. Алазада, сізге көп-көп рахмет айтамыз, бүгін арнайы келгеніңіз үшін, сіздің жетістігіңізге біз де қуанып жатырмыз, құтты болсын дейміз. Жоспарларыңыз ойдағыда жүзеге аса берсін. Рахмет.